біздің арамызда тіптен ерлі зайыптылардың өзінің бір-бірінде сөзінде тұрмауы, бір-біріне арқа сүйеу болмауының өзі сол біздің ұлттық сапамыздан кеп шығады. Ұлттық сапамыз әлі нығыздалмағандықтан әлгі жақсы иленбеген ұнның басы бірікпейтін сияқты, жақсы иленбеген ие қанбаған қамырдан жақсы бауырсақ шықпайтын секілді, біз ұлт ретінде әлі ұйыспағандықтан, әлі іртік-іртік болып бір-бірімізге басымыз бірікпей тұрғандықтан, кейін біз отау құрсақ та басымыз бірікпей жатады, дос болсақ та бір-бірімізді оп-оңай сатып кетіп жатамыз. Енді Абай атамыздың бір қорқынышты сөзі бар. Былай қарасаң, жай ғана сөз секілді болғанмен негізі өте қорқынышты сөз. Өте бір адамның жанын ауыртатын, сүйегін сырқырататын сөз деп айтуға болады. Ол қай сөз? Абай атамыз айтады, осы біздің қазақ дейді, бір-біріне ат алысып, ат берісіп жүріп дейді. Көлденең біреу келіп тай берсе, соның жолында өлуге неге бұл қазақ дайын тұрады дейді. Қараңызшы, шынында да сіз бірге туғансыз. Бір әке бір шешеден туғансыз. Бірақ кейде көлденең біреу келіп бір бөтен сөз айтса, ана бір туғаныңызды қиып жібересіз. Немесе соның бүкіл жақсылығын жоққа шығарып жібересіз. Немесе бір адам сізді қызметке қояды, оқуыңызды оқуға көмектеседі, отбасылық мәселеңізге қадір өтеді. Қаншама сізбен ортаңызда жақсылық жүреді. Ал мына жақтан біреу бір шайға шақырып, арқасынан қағып, екі ауыз мақтап айтса, мына өмір бақи жақсылық жасаған адамын сыртынан қайбаттап, қосыла жамандап кетіп отырады. Әй, ол маған бір жақсылық өткен адам еді ғой, ол бір қасиетін білуші едім ғой, ол ізгеді ғой деген нәрсені кейде есімізден шығарып жіберіп атамыз. Осыны Абай атамыз айтады. Бірақ бұл деген не деген сөз? Ат алып, ат берісіп жүрген адамды біреудің тайы үшін сатып кету, бұл тексізденудің. Яғни біздің тегіміздің әлсіреп, тұғырсыз болып, табанымыздың тайғақ болып кеткендігінің белгісі. Ал енді осындай адам көбейген кезде, осындай адам менен мемлекет құруда, тәуелсіздікті нығайтуда, ел болып алдыға қарай жылжуда қандай қиын екенін оны айтпаса да түсінікті. Сондықтан осы кісі тану мәселесінде бірінші кісінің қауымы қандай, ол қауым қайдан шықты, қандай проблемалар мен қасіреттерді басынан кешірді, және тәуелсіздік алған кезде әлемнің, дүниенің дидары қандай болып тұреді, әлемдік талап қандай болып тұреді, бүгінгі күніміз қандай, осы нәрсенің бәрін ескермей, біз ұлттың сапасы жайлы әңгіме қозғай алмаймыз. Ал ұлттың сапасын танымай тұрып, біз бір тұлғаға баға бере алмаймыз. Өйткені кез келген тұлға бір ұлттың баласы, сол ұлттың тәрбиесі, соның қайнарынан қайнап шыққан адам болып есептелінеді.